Алматыда ТМД елдері жастар театр форумы басталды. Қатарынан 5-ші мәрте өтіп жатқан халықаралық шараға 9 мемлекеттен 200-ден аса өнерпаз жиналған. Форум аясында қандай игі шаралар қолға алынбақ? Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Рухани астанамыз Алматы шаһарында 9 елден, яғни Әзербайжан, Армения, Беларусь, Қазақстан, Қырғызстан, Молдова, Ресей, Тәжікстан және Өзбекстаннан жиналған 200-ге тарта өнер иесі бас қосты. Мұнда 35 жасқа дейінгі режиссерлар мен драматургтар, актерлар мен сценографтар және театр сыншылары бар. Бұл форум өнер иелерінің халықаралық деңгейде өзара тәжірибе алмасып, шеберліктерін шыңдауға зор мүмкіндік тудырады дейді игі шараның басы қасында жүргендер. Бұл шараның маңызы өте зор. Шығармашылықта енді шек болмайды, бірақ адам қиялы ерекше, шығармашылық қиялы ерекше. Ол өзі жоғарыдан келетін назар. Сондықтан кез келген адам режиссер бола салмайды, кез келген актер бола салмайды. Оған бір құдірет қону керек. Сол қонған құдіретті реттеп, дұрыстап жолға қоюда үлкен жұмыс. Мына форум осы жұмыспен айналысады. Айта кетсек, форум аясында шетелден келген режиссерлар мен драматургтар, кәсіби театр мамандары арнайы шеберлік сағаттарын өткізеді. Бұған қоса 9 елден жиналған жас театр өнерпаздары өзара шеберлік байқасады. Яғни 9 спектакль қойылып, халықаралық деңгейдегі әділқазылар тараптан бағаланып, марапатталмақ. Форумның басты көздегені өнер әлеміндегі рухани байланыстарды нығайтып, жас театр көшбасшыларын анықтау дейді шара ұйымдастырушылары. Мы с нетерпением ждем здесь. Біз асыға күтеміз. Мұнда кешті ұйымдастырушылардан бөлек қаншама елдің тамаша театрлары өнер көрсетеді. Осы орайда жастар ғана емес, бізде өзіміз сияқты үлкендермен кездесіп, пікір алмасып жатырмыз. Оның үстіне біраз майталман мамандар шеберлік сабақтарын өткізеді. Біз бәрін әділ бағалауға тырысамыз. Меніңше, бұл өнердегі ынтымақтастық нағыз өнердің өркендеуі үшін өте пайдалы деп санаймын. Бұл Молдовада, Арменияда, жаңа Ташкентте, Өзбекстанда, сондай-сондай Белоруссияда, Минскіде өткен, сондықтан қазір енді 5-ші осы юбилейный форум дейміз ғой, 5-ші форум осы біздің Алматы қаласында өтіп жатыр. Біз өте қуаныштымыз. Бұл біздің мемлекет үшін, біздің ел үшін өте үлкен бір оқиға деп айта аламын. Аталмыш форум 3 жылда бір мәрте өтеді. Қазақстандық өнерпаздарда игі шараға әр жолы қалмай қатысып, тәжірибелерін шыңдап келеді. Өткен жолғы Ташкентте болған форумда құлагер қойылымы әділқазылар тараптан жоғары бағалған. Ал осы жолғы фестивальге испан драматургы Гарсия Лоркидің «Оян қалыңдық» атты спектаклімен бақ сынамақ. Режиссері Дина Жұмабай. Бұл жерде махаббат, ғадауат дейміз ба? Соның бәрі осы қойылымда бой көрсетеді. Қалыңдықтың жарына деген адалдығы, болмаса жарының қалыңдыққа деген көңіл күймен адалдығы жайлы. Енді шамамыз жеткенше бізде жоғары деңгейде, еліміздің театрының жоғары деңгейде екенін көрсеткіміз келеді. Біздің де бұл жерде мойын бұру деген болмайды деп ойлаймын. Кім мықты, кіл мықтың ішінен сол алады шығар. Айта кетсек, аталмыш форум 9-шы маусымға дейін өз жалғасын табады. Ал фестивальге қатысқан ең үздік 3 спектакль ақшалай жүлдемен марапатталады. Әрі Москвада өтетін бүкіл әлемдік Шехов фестиваліне жолдама алмақ. Құрманжан Қасымжанұлы, Жандос Өмірбай, Жетісу арнасы.